сөз депутат дүйсенбинов Султан мырзабекұлына берледі. рахмет мәулен сағатханұлы депутат сауал премьер министрге бағытталады құрметті олжа абайұлы мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаев ағымдағы жылдың 13-ші маусымында туризмді дамыту жөніндегі кеңесте қазақстанда туризмнің барлық түрін дамытуға мол мүмкіндік бар экологиялық туризмнен бастап бизнес туризміне дейін дамытуға болады деген еді дүниежүзілік туристік ұйымның мәліметтері бойынша бүгін туризм әлемдік экономиканың жоғары табысты және серпінді салаларының бірі болып табылды. табыстылығы жанынан жағынан ол мұнай өндіру мен өңдеуден кейінгі екінші орында демек туризм саласын экономиканың толыққанды драйверіне айналдыруға болады ал бізде оған толық мүмкіндіктер бар алматы және жетісу облыстарындағы алакөл және балқаш көлдерінің қапшағай су қоймасының жағалауларын көлсай көлдері ұлттық табиғи саябақтардағы туризмді дамытуға басымдық бере отырып инвесторларды тартуға болады бірақ тиісті инфрақұрылымның жоқтығы оған тежеу болуда жаз мезгілінде алакөл ауданының тұрғындары мен бизнес өкілдерімен кездескенде көптеген өзекті мәселелер көтерілген болатын бірінші жол бойында абаттандырылған санитарлық гигиеналық тораптардың жоқтығы телефон байланысы мен интернет секілді қарапайым қажет жағдайлар екінші электр энергияның тапшылығы өңірдегі туризмнің дамуына кері әсер етуде осыған байланысты құны онда үш миллиард теңгені құрайтын ақши жаңа қосалқы станциясының құрылысына жобалық сметалық құжаттама әзірленген құрылысты бастау үшін 2024 мың жиырма төртінші жылғы республикалық бюджеттен нақтылауға энергетика министрлігіне бюджеттік өтінім берілді үшінші алакөл көлінің жағалауының ы шайылуы үлкен проблема болып табылады соңғы жылдары жағалау аймағының эрозия процесі байқалуда үйлер мен демалыс объектілерінің суға кеткен фактілері бар жетісу облысының әкімдігі тарапынан алакөл көлінің қорғау бөгетінің құрылысына жобалық сметалық құжаттама түзету аяқталып құрылысына он тоғыз да бір миллиард теңге абаттандыруға он бір миллиард теңге республикалық бюджеттен қаражат бөлу үшін бюджеттік өтінім берілген тұрғын үй және курорттық аймақты қорғау үшін шұғыл шаралар қабылдау қажет төртінші ауыз сумен жабдықтау және кәріз жүйелерінің жайы көңіл көншітпейді ауыз су мәселесі түбегейлі шешілмей тұр орталық кәріз жүйесі жоқ болғандықтан кәріз сулары полигонға төгілуде экологиямызға көптеген зиян келуде кәріздік тазарту құрылғысының мәселесін шешу үшін жеті миллиард теңге қаражат бөліну қажет етеді бесінші демалыс аймақтарында шомылу маусымында қауіпсіздік шаралары да мәз емес екі мың жиырма төртінші жылғы жазғы маусымда мониторинг деректері бойынша тек алакөл көлінің жағалауында демалушылардың саны екі миллионнан астам адам құрады оған қоса судағы мата да саны артуда осы маусымда адамдардың өміріне қауіп төндіретін су көлігінің демалушылармен мен, ұшақтың құлауымен қайғылы жағдайлар орын алды аталған қайғылы оқиғаларды назарға алып қоғамдық тәртіпті сақтау мақсатында тас жолдағы көліктерді қадағалау және суға шомылу маусымында мамандырылған судағы полиция қызметкерлерін жұмылдыру керек алтыншы денсаулық сақтау мәселесі бір мың тоғыз жүз жылы қолданысқа берілген аудандық аурухана ғимаратына заманауи стандартқа сай емес жаз мезгілінде туристердің көбеюі мен емделушілердің артуына ауруханаға үлкен жүктеме түседі бөлмелер жетіспейді жалға алуға мәжбүр жаңа ғимаратқа жобалық сметалық құжаттамасы әзірленген жобаға он жеті миллиард теңге қаражат қажет жетінші қоқыстарды тастайтын полигондар талапқа толық сай болмай тұр қоқыстар оңды солды шығарылуда тұрмыстық қалдықтар мен қоқыстарды сұраптау өңдеуге байланысты тиісті жұмыстар жоқтың қасы сегізінші газдандыру мәселесі жоба құны жүз отыз бірде жеті миллиард теңгені құрайтын талдықорған үшарал магистральдық газ құбырын салу жұмыстары жүргізілуде құрылыс жұмыстарының сапалы әрі уақытылы орындалуын қатаң түрде бақылауға алу қажет құрметті олжас абайұлы жоғарыда аталған проблемалар тек қана алакөлдің жағалауында ғана емес қазақстанның туризм саласында қызмет көрсететін нысандардың барлығында бар өзекті мәселелердің бірі сондықтан туризмді дамытуға мол мүмкіндік бар жерлерді инфрақұрылым мәселесін кешенді түрде шешіп қызмет сапасын түбегейлі жақсарту қажет құрметпен депутаттар дүйсенденов сарыбаев күзиев доламисов рахмет